Армысыздар, ардақты ағайындар, құрметті көрермендер, сіздермен бірге қайта қауышқаныма өте қуаныштымын. Бүгін 23 шілде, жексенбі. Сіздер үшін қайта оралдық. Бүгін міне шығарылым Түркістан қаласындағы құс базарына келіп отырмыз. Бүгін тауық, әртүрлі құстардың бағасы қанша болып тұр. Базарға келген құстарға бір шолу жасайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Біздің видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Әрине, видео бастамас бұрын сіздерге бір ақпарат бере кеткенді жөн көріп отырмын. Түркістанда, Түркістан Кентау қалаларына қызмет жасап жүрген Тұран кілем жуу орталығы қызметі өз жұмысын жасап жатыр екен. Осы аумақтарға осы орталықтың қызметін пайдалануға сіздерге шақырамыз. Бірінші жарнаманы көріп алыңыздар, одан кейін шығарылымды бастаймыз. Біз кеттік, ағайындар. Құрметті Түркістан және Кентау қаласының тұрғындары, сіздерге Тұран кілем жуу орталығы төмендегіше қызмет түрлерін ұсынады. Кілемнің кез келген түрлерін жуу, паластар, перделер, сондай-ақ көрпе, көрпеше матрастарды да жуу қызметі. Тұран кілем жуу орталығы Түркістан және Кентау қалалары мен жақын маңдағы ауылдарға да бірден бір қызмет жасайтын орталық. Бізде тасымалдау қызметі тегін. Тұран кілем жуу орталығы мұнтаздай тазалықтың символы. Біздің Инстаграм парақшамыз Тұран кілем жуу. Байланыс телефонымыз 8 700 713 13 12 8 702 257 01 81. Ayo, drop that shit. Тұран кілем жуу орталығы әрқашанда сіздермен бірге. Адлер ма? Адлер дейді, 2000 теңгеден тауықтар. Қаншадан бұл? 1200. 1200. Породасы қандай? Пучинский порода. Пучинский дейді. Қанша айлық бұлар? 2 айдан асқан. 2 айдан асқан. Жақсы, берекесін берсін. Японский тауық екен, міне 3000 теңге болса беремін. 3000 теңге. Бұлар қандай? Осының балдары ғой. Осының балдары. Жапондық тауықтардың балапандары. Бұлар қанша? 300 теңгеден дейді. Басында ерекше шаштары бар екен. Қайтадан? 20. 20 мың? Арзан? 10 мың теңгеден екен. Арзан ба не? 20 мыңнан дейді. Мінекей, қоразы 20 мың, мекені 10 мың теңге дейді. Мінекей, индоуткалар балапандарымен сатылып жатыр. 500 теңгеден ба? Балапандары 500 теңгеден. Қаншадан? 7 мыңдан мамасы. 7 мыңдан мамасымен. 10 баласы. 10 балапаны анасымен 7 мың теңге дейді. 7 мың теңге. Мынаны қанша бар? 7 мың болып жатыр. Балдары 500 теңге. 7 мың теңгеден. Бұлар 7 мыңдан. Балапандары 5 теңгеден. Міне қаз қоразы еркегі 6 мың теңгеден. 5 мың теңгеден. Еркек үлкен. Қоян 5 мың теңге. Ақуан, иә. Сіз ма? Егес жоқ па? Қанша дейді? Қанша? 15 мың дей ма? 15 мың дейді. 8 мың теңге дейді. Мекені қоразы ғой, ә? Екеуі де мекен. Екеуі де мекен ба? Екеуі де мекен, 8 мың теңге. Құс базарға бөденелер де келген екен, мінекей. Қанша дедіңіз? 1200 теңгеден. Көк тұрған тауықтары. Бөденелер. Мына балапандар? Балапан, бір күндік балапан. 400 теңгеден бір күндік балапандар. Бөдененікі ма? Жоқ, тауықтікі. А, тауықтың балапандары. Жақсы, береке. Қояндар мінекей 4000 теңгеден дейді. Мынау японский ма? Қанша? 1000 теңгеден. 1000 теңгеден дейді японский, кішкентай сәнге ұстайтын қораз тауықтар. Қанша бұлар? 2 10 мың ба? 2 15. 10 мың теңге дейді, төбелесетін дәкен қораз. Қанша мыналар? Ау. 25 мың дейді дәкен қораз, төбелесетін, үстінде киімі қалмаған. Төбелесіп, төбелесіп. 25 мың теңге. Тұрысы ерекше. Мынау ше мынау? Тауықтар? Адле тауықтар 4000 теңгеден. Ассалаумағалейкум. Қанша болды? 700-ден беремін. 700 теңгеден тауықтар ғой, иә? Қандай аты? Атын білмеймін, үйдегі тауықтар ғой. Атын білмеймін, бірақ бір келкі қара түсті тауықтар екен. 700 теңгеден дейді. Неше айлық? 2 айлық, 1 айлық? 2 айлық. Қанша мынау қораз? Қораз 1,5 мың. 1,5 мыңнан дейді. Басындағы шапкасы ерекше екен. 1,5 мың теңгеден. Қанша болды? Қораз. Аты қандай? Породасы? Бройлер дейді. 8 мың теңгеден. Ақ түс. Тауықтары? Тауықтары 5 мың теңгеден. Денесі ірі екен, ерекше. 5 мың, қораз 8 мың. Мына бір ерекше қораз үлкен екен, салмағы да бар. Породасы қандай? А? Жерсийский гигант. Жерсийский гигант деген қораз. Бағасы қанша? 8 мың теңге. Гигант десе гигант екен. Қазіргі 570 Лексустарға ұқсайтын қораз екен. Жақсы.